Біз Алматыдағы қалқаман шағын ауданындамыз. Мұнда біз бір сұмдық жағдаймен келіп тұрмыз. Айтуға тіпті ауыз бармайды. Туған әкесі қызын алып кетсеңдер деп хабарласты. Айтуынша, анасы бір жасында тастап кеткен, содан бері міне 6 жыл әлі төбе көрсетпей жүр екен. Өткен ана фоткадан көріп қалдық, неден Астанада жүр. Оны фотосын көрсетіп отырды, бір тағы күйеуге тиіп қыз туып алдым деп. Қызын іздемейді. Іздемейді. Мына бала қалай, мен звонок етіп, нөмірді әпергем, нөмірді ауыстырып жатты. Аты кім сенің мамаңның? Анаңның аты кім? Ұмытып қалғанмын. Көшеге бала шыққысы келеді, бірге шығамда қарап отырам. Шынымен де өте қабырғам қайсып кетті. Ау мен. Ау, не дейсің? Ау мен деймін де. Жаным ау. Міне, дәл қазір әйеліңіз сізге қарап тұр десеңіз. Не айтасыз әйеліңізге? Неше түрлі жағдайлар болып жатыр ғой. Қыз бала оны лучше интернатқа бергеніміз дұрыс болады. Біз қазір мысалы қабылдай алмаймыз толық отбасын. А расскажешь, как тебя зовут? Атың кім дейді? Аруна. Ай мен күннің аманында ата-ананың баладан безуіне не себеп? Қазір ішке кіріп, әкесімен сөйлесіп көрейік. Атың кім болады сенің? Аруна. Аруна? Мәссаған, менің сиятым Арунаға үйкеміз аттас екен біз ғой. Қаншадасын Аруна? 6-да. Ешбір кінәсі жоқ Аруна өмірдегі ең ауыр жазаны тартып жүр. Ол 6 жылдан бері анасыз өсіп келеді. Әкесінің айтуынша әйелі бір жасында тастап кеткен, биыл 7-ге толатын шынашақтай қыз шашын өзі тарап, ал жазуды көршілері үйретіп жүр. Дәптерлерің бар? Не жазасың бұған? Не жазасың? Сен жазуың ба? Мына кім үйретті саған жазуды? Апа. Апаң үйретті маған. Маған жазып берші, кәдімгі жаза алмашы. Ручка атында. Жөйтіп жаза алмаймын. Қай жаққа отырып жазасың? Ал Аруна-ның әкесі Бақытжан Мейірбеков әйеліме саусағымның ұшын да тигізбедім деп ант су ішіп отыр. Айтуынша әйелінің бір емес екі бірдей баланы тастап үйден кетуіне себеп сауық сайран болған. Иә, Аруна-ның өзінен 2 жас үлкен ағасы бар. 8 жастағы бала қазір кезде туыстардың қолында Таразда тұрып жатыр екен. Бәленің барлығы да сол Тараздан басталған. Отағасы жартай үйде, жартай жұмыста нәпақа тауып жүргенде әйелі дәмханаларды төңіректей бастапты. Содан кезекті іссапардан қайтқанда 40-тан асқан еркек өзінен 20 жас кіші келіншегін таппай қалған. Хабарласпайды да, мамасын білмейді да, кішкентай кезінде қалған. Келін бәрі Таразда, бауырым бар, келін бар, сөйтіп бәріміз қарағанбыз бәріміз. Өткенде фоткадан көріп қалдық, неден Астанада жүр. Оны фотосын көрсетіп отырды, бір тағы бір күйеуге тиіп қыз туып алдым деп. Ал сіздердің араларыңыз қалай, заңды некедесіздер ме? ЗАГСте бармын. ЗАГСтен ажырасқан жоқпыз. Көзім өзі осылай қалды, өзім нетіп бірге нетіп болды. Осылай тастамай жүрмін де, ешқайда неге де жіберген жоқпын. Көмектесіп жандықтан көмектеседі, туысқандар емес, былай достар анамына көмектеседі. Осындай квартира, мынандай нендей жағдай бар деп. Сіздер заңды некеге Таразда тұрдыңыздар ма? Иә, Таразда некеде. Айтып беріңізші, ол баста бала туылмай жатып танысқандарыңызда қалай болды араларыңыз? Оны таныстырғанда Таразда құдағиым таныстырған. Мен оны білгенде жоқпын. Құдағиым таныстырды. Одан да бір жігітке тиіп, одан бір баласы бар екен. Білмеймін де мен оны. Одан артынан естідім де. Соны етіп, одан да жағдай сондай болды. Оны мен алдым. Ол білген жоқпын. Құдағиды айтты. Білмей қалдым деді енді. Айып етпе, кешір деп. Мен команда жоқ жұмысқа кетемін. Андай жүргіш болып кетті де, темекі тартып, арақ ішіп, жұмысқа да кіргіздім, соткада бердім, бәрі кетті, оны жарайды, садақа дедім. Паспортын да жасадым, жаңа көк паспорттан да гражданский қазақ жүре беретін. Онда ақшадай бәрін еттім осы Алматыдан. Соның бәрін нетіп кетті де, тастап. Қызын іздемейді. Іздемейді. Мына бала қалай, мен звонокын етіп, нөмірді әпергем, нөмірді ауыстырып жатты. 6 жылдан бері бір хабарласты ма осы? Жоқ, бір грамм неткен жоқ. Бір хабарласып, мына қалай қыз қалай деп, мына бала қалай деп ондай түк болған жоқ. Отбасын барлығын асырап, кәдімгідей ешқандай мұқтаждық болған жоқ. Иә, ондай түк те болған жоқ. Яғни сондай бір күндердің кезінде сіз кеттіңіз наурыз айында, сонымен енді сіз үйге келгенде үйде жоқ па екен, қалай болды? Үйде болады, кетіп қалады, подушкаларын тауып алады, анда мында кетіп қалады, қыдырып кетеді. Ақша алып келемін, ақшаны жарайды, сөйтіп бәрі. Мәйтеме мына квартираның бәрін төлеп кетемін, балаларға тамақ ашып қалмасын. Мына бала нетті кішкентай. Одан да темекі тартып, пива ішіп, соған салынып кетті. Түсіндіріп айтсаңыз тағы да, сіз үйге келсеңіз үйде жоқ па екен, қалай болды? Жоқ болып кеткен күні қалай болды?
үйге келем квартирада жан келген кезде, но қызғанам болады кішкентай. Оның кезде бала бар. Оны жан фазендіға мал бағатын жерге ол жаққа енешкен қолына барып сайды. Оны квартираға, мен айтым квартираға келем. Балаға дейсін, баланы анжаққа барып сайыз мамаға. Мен жұмыс жасайын, жұмыс қарастырамын. Жұмыс қарастырғанда семей қойдым, балаларды қарашы, мен өзім ақ жұмыс істеймін. Өзім жұмысқа барамын, өзім нетемін. Жоқ, ондай керек жоқ деп. Сіз әйеліңіз жоқ болып кеткен кейін, бір күн үйде жоқ, екі күн үйде жоқ, үш күн үйде жоқ, одан кейін іздеп жақсы сапарға кеттіңіз, бір ай үйде жоқ болып кетті. Екі айға кеткеннен кейін полицияға хабарласып, мына әйелім бар еді, телефон алмай жатыр деп іздедіңіз бе? Жоқ, оны хабарласып, телефон бәрін өшіп тұрған телефонды. Өзің звондай алмайсың да, болды. Бірақ андай несін көріп қалдым да, соткасынан алып. WhatsApp неге сөйлесіп жүрген, қыздар мен қала аралап жүрген, соны көріп қойдым. Одан неткен сұбашы, неткен сұбашы, телефон сұбашы жүріп деп сұбашы. Жоқ. Жоқ, сіз полицияға хабарластыңыз ба? Жоқ, хабарласқан жоқ. Не себепті іздемедіңіз бір-екі ай тым болмас өткенде? Енді мамасы тастап кеткеннен кейін қойшы өзіме қараймын болды жарайды дедім де болды. Намыстандыңыз ба полицияға хабарласқанға? Өзім жігіт бас, мен звондағы керек жоқ, таныстыры болды кісілер, мен дос балалар, мен балалар. Ол звондаған жоқ. Яғни намыстандыңыз ба? Айтайын деген көмектесіңдер деп ондайға өзім жүрегім дәтім бармады да просто қойшы дедім. Аруна іздей ма мамасын? Іздегенде білмейді ғой, келеді келеді деп қояды. Кішкентай ғой, мама қайда десеңіз біреу сұраса келеді дейді. Кама жұмысқа кеткен дейді. А балам өзі айтады маған, ондай мама керек жоқ деп. А, яғни ұлыңыз есі кіріп қалған ғой. Иә, балам ондай мама керек жоқ, мен тастап кетті ғой дейді. Ұлы біледі ғой анасын тастап кеткенін. Балам уже есі біледі уже кішкентай. Анасын іздемейді, күтпейді. Ол керек жоқ деп отыр маған, ондай керек жоқ деп. Мынадан сұрасаң, кейде мама керек жоқ, папа керек деп сөйтіп айтады маған. Папа керек маған ондай мама. Аруна, айта қойшы, сен мамаңды сағындың ба? Мамаңды білесің бе? Аты кім сенің мамаңның? Анаңның аты кім? Ұмытып қалғанмын. Әлі білмеймін оның атын. Есіңде жоқ па сенің анаң? Сені көтергені, құшақтағаны, сүйгені есіңде ме? Олды асырап отырған туыстары Арунаны алғылары келмепті. Бала әлі кішкентай деп оның күтімінен қашқақтаса керек. Осылайша шынашақтай қыз 6 жылдан бері әкесімен пәтер жағалап жүр. Қазір отбасы жер үйдегі қуықтай ғана бөлмені жалдап тұрады. Жуынатын жер атымен жоқ, ал дәретханасы болса далада. Сол себепті де жалғыз басты әке таңертең жұмысқа кеткенде есікті ашық тастап кетеді екен. Інісімен бірге жалдамалы қара жұмыс істеп жан баққан азамат қас қарайғанда бірақ келеді. Ал Аруна әкесін тосып қазанда қалған тамақты өзі жеп, бір бұрышта өзімен өзі ойнап отырады. Енді мен мында көріп тұрмын, бір төсек және бір Әндеге бауырым жатады, мында қызым екеуміз жатамыз. Ана төсекте бауырым жатады, мына жерде қызыңыз екеуіңіз жатасыз. Мында екеуміз жатамыз. Мына жерде отырып тамақтанасыз. Иә, тамақ жейді. Ал тамақты мында істейсіз бе сонда? Мына жерде міне. Кастрюльге тұрып, мына кеше біз алып келдік. Не тамақ алып келдіңіз? Картошка, иә, ет алып келдік деп сұрамын да. Ну, пісіріп түйтіп жаға. Қазіргі мынау сіздерге бар азық-түлігіңіз ба? Иә. Соны мынай нанды уақытша алып келдім. Көп нан алсаң қатып қалады, бір обал болып қалады. Қазір қыз сонда, былай айтқанда, картоп жеп отыр ғой. Картоп және қантпен. Картоп, ана мынау сондай қантпен шай. Қалбаса, мына жаққа қойып қоямын бәрін. Мына нетіп кетеді. Үйге ғана мысық кіріп кетеді. Осы жоғарғы бәрін іліп қоямын да, нанды да бәрін жоғары қойып. А мына тұрған не киім үйінділері? Киімі қазір осыны сақтап тұр ма? Балам киімдер, мына өзінің жұмыс киімдері. Барлығы пакетте тұр. Иә, пакетте бәрі бұл. Мынау кішкентай Арунаның киімдері. Осы киімді киіп жүр ма қазір? Ау. Осы киімді киіп жүр ма қазір? Иә, далаға шыққанда киеді өзі. Далаға шығады. Қыдырған кезде бұны киемін. Қыдырған кезде, қонаққа барған кезде. Иә. Мен қазір қарап тұрмын, мына жер шама кір болып кетті. Бұлғап тайды, бұлғап тайды ана не жетті. Біз кетіп қаламыз жұмысқа, бәрін шашып киіп киіп болады, есігімді ойнайды. Мына көлік киіп алатын, мен көлігім бар деп қыздарға. Көрсетіңізші көлігін. Өзі сөйтіп жүріп алады да, балалармен ойнайды. Күшті екім бар деп. Бәрін бүктеп кетемін, қопарып тайды бәрін. Жаңа айтып жатсыз, қолымнан келмейтін іс жоқ деп, бір шкаф па, сөре ма жасап қойсаңыз қолдан. Ондай ниеттен бе деген, ондай мына жерден деп, мен постоян тұрмаймын ғой уақытша. Баланың киімдері ескірген екен, ойыншықтар да бірең-сараң. Тамаққа ет қостым деп ер азамат ауыз толтырып айтқанымен 4 түйір картоп, 5-6 түйір пияздан басқа жейтін түк таппадық. Қарап тұрмын, киімдері таза емес екен. Бір жуасыз ба баланың киімдерін? Жоқ, жуып тұрамын. Апада енді стиромашина жоқ қой, өзім ана қолмен ана тазикке салып жуамыз. Енді апада өзі жуып береді стиромашина. Шашын да жуып береді, баняға да жуындырған өткенде. Просто ол кісіден еткен, ол кісі қазір
бір жерге кетіп қалды ол кісі. Яғни Аруна бір жастан қазір алжасқайдың өзіңіз өсіріп, өзіңіз жуындырып, өзіңіз киіндіріп, өзіңіз ана болып қарадыңыз. Әмбе аналық болып, әмбе әке болып өзім қарап отырмын. Ондайға ешқайда жібермей, неге дейді бәрін өзім. Өзім асырап қарап жүрмін өзім. Ал өзіңіздің ата-анаңыз бар ма? Жоқ, әкешем жоқ. Шешем де әкем де қайтыс болған. Ағам да қайтыс болған. Туған бауырым ғана болған. Ал әйеліңіз Қырғызстан азаматы дедіңіз. Ол кісінің туысқандары жоқ па? Осы Қазақстанда тұрып жатқан. Ол Қазақстанда білмеймін мен, одан Таразда бір несі бар. Екі несі бар жаңа апайы бір өсінісі. Солдарған бар, екі бажам. Ол енді жақын туыстар екен. Ол кісілер алмаймыз дей ме Арунаны? Жоқ, олдарға мен бергім де кеп тұрған жоқ. Ана әкеші бәрі қайын жұрт бәрі кетіп қалды Қырғызстанға бәрі. 6 жылдан бері әкесімен Тараз, одан қалды Алматы аралап, жалдамалы пәтерлерде өсіп келе жатқан Аруна биыл бірінші сыныпқа барады. Таңнан қара кешке дейін балашаға қамымен жұмыс іздеп, көше шарлап кететін әкенің қыздың сабағын қадағаламақ түгілі, оны оқытуға шамасы жоқ. Қызды алып кетсеңіздер дегені де сондықтан екен. Аяқ қолыма тұрып алғанша қызды кішкентай қорқамын да тастап кеткенге. Жұмысқа кеткенде алаңдап кетемін. Бірінші класқа барады ғой, Алла берсе, сентябрьде. Пока бұрын оқығанша кішкене 5-6-ға дейін кішкене оқығанша интернаттар бар ғой, жатып оқитын. Ол 5-6 жыл ғой, 5-6 жылдан кейін қызыңызды аласыз ба қайтадан? Жоқ, аламын ғой, енді анадай суыта бас кісіне болса, интернатта болса барып алып келіп қыдыртып тұрамын. Ал сол жаққа жақын жатып оқығанда несі бәрі болады екен, нетіп. Енді бәрі условия бәрі болады да, мына сияқты болмайды да, мына жерде қорқасың да тастап. Ал кішкентай Аруна туралы дау-дамайсызға хабар берген Габира Шаукенова. Көрші тұратын 75 жастағы қария қыздың далада жалғыз жүргенін көріп қалған. Содан жағдайды видеоға түсіріп, редакцияға жіберген еді. Мынау стол. Асықпайсың. Столды түсірші, егер. Түсір, қойдым. Жаң, мені көтіріп шығалмайын мен жаңа. Түсір, қойдым ғой. Сіз, открайте. Мамасы бала бір жас, қыз бір жасты болғанда тастап кеткен, өзім асырап жүрім дегенен кейін, любой адамның жаны ауырады. Түсте тамағын беремін, енді қалай? Өзім қалай ішем, қалай жейм, міне папасымен бірге осылай бала жүрді. Мен де сондай көңілім босап тұр. Көшеге бала шыққысы келеді, бірге шығамда қарап отырам. Шынымен де өтте қабырғам қайсып кетті. Квартира дайындап қойдым, өзім үйімде не бар. Мен де жалдайым, үш-төрт бөлме бар ғой. Соны беремін, бір бөлмені мәкісілерге беремін. Тегін тұрады. Себебі жағдайы көтермейді. Қанша уақыттан бері тегін тұрады бұл кісілер сізде? Жоқ, енді алып кетем. Енді алып кетем. Мына үймен есеп айлысу керек бұл кісілер. Мысалы, тұрған ақшасын төлейді, светін, суын, сонан кейін үйге келеді өздері. Сіздер бұл кісіге көршісіздер ме? Келесі көшеде тұрам мен, 5-ші көшеде. Өзіңіз жекеменшік үйде жер үйде бөліп тұрасыз? Өзім үйім бар. Кім тұрады? Сізбен бірге кім тұрады тағы да? Менің 80-де өзім отағасы бар. Екеуіңіз ғана сіздер? Екеуіміз тұра, балалар бар, олар келіп тұрады күнде-күнде. Яғни әкесі мен қызына менімен бірге тұрыңдар деп жатсыз ба? Иә, тұр деп жатырмын. Енді жаңа өзіңіз естіп отырсыз, әкесі айтады қызды интернатқа уақытшала тұрса дейді. Сіз қарауға дайынсыз ба қызға интернатқа бермесе, әлде қалай өзіңіз қалай ойлайсыз? Мен 75-темін, өзім сенімсізбін. Енді Құдай біледі ғой, енді қанша өмір сүретініміз, сол ғана мені неме етіп тұрған. Әйтпесе, мен даже 70-те болса да мен алып қалатын едім. Мынандай назым бар, адамдарға ауқатты адамдар бар ғой. Біреуінің екі бөлмелі времянкасы болса да, мына кісінің қолынан бәрі келеді. Беріңіздерші, сол жасап өз баласын өзі тәрбиелейді, арақ ішпейді, темек тартпайтын жігіт. Егер оның бұзықтығын көрсем, мен ештеңе істемес едім. Ал қос бірдей баласын тастап үшті күйлі кеткен әйел болса, әлеуметтік желіде гүлдей жайнап жүр. Мынау сіздің әйеліңіз ғой? Әйелімді. Әйеліңіздің видеосы. Міне, Астанада жүргенім. Міне, қыздармен жүргенім. Міне де тұр, міне тұр, міне тұр, міне тұр. Тағында видеосы. Тағайсын, міне тұр, міне. Міне, міне тұр, міне байтеректе түскен. Қашан түскен? Өткенде түскен қой, бәйтерек жақты.
Бұны видеоны қайдан таптыңыз? Оны жаңа біраз шыққан жаңа кішкентай қызы бізге көрсетіп жіберіп тауып міне. Әлеуметтік желіден тапқан ғой мынаны? Иә. Тауып ата міне. Тауып көріп отыр. Қазір жаңа бір Қарағандыда түскені бар шығар. Енді сіздің ойша қазір әйеліңіз Астанада болмаса Қарағандыда тұрып жатыр ма? Тол екі қаланың екі ортасында жүр ғой, ары бер жүр ғой, қыздармен жүріп ары бер. Оны тұрмысқа шыққанын қайдан білесіз? Ау. Оны жаңа тұрмысқа шыққан оны соткасында болған жаңа жіберген. Бала бар жаңа картасын көрсетіп өтті. Ау мен. Ау, не дейсің? Ау мен деймін де. Кішкене кішкене. Жаным ау, мынау сенің анаң танисың ба анаңды? Танисың ба? Түрін білемін бірақ. Түрін білесің ба? Түрі есіңде ма? Мінекей мынау сенің анаң. Анаңның осында келгенін қалайсың ба Аруна? Ұлымды айтып отыр ондай мама кер жоқ бізге деп. Алтаға емес, алты жыл мен қарап жүрмес, сүйрелеп дар, ары қалаға барсам да. Бақытжан, әйеліңізді кешіресіз бе? Шешесі ештерден табылмай жатқан жағдайда, онда шешесінің өзінің қатысуынсыз аналық құқығынан айырып, жаңағыдай балалар үйіне салады. Кетіп қалды ма десем? Таңертең тұрсаң папа жоқ па екен қасыңда? Кетіп қалды деп ойладың ба? Таңертең жұмысқа шығып кеткенде бала кіммен шығады? Көршіңізге тастайсыз, қанша уақытқа тастайсыз? Біз қазір мысалы қабылдай алмаймыз толық отбасын. Баланың анасына кетсек, онда сізге сотқа жүгіну керек. Анаңды құшақтап сүйгің келмей ма? Не үшін анаңа ренжіп жүрсің ба? Айтып берші, не үшін анаңа ренжіп жүрсің? Бұрында Анар екеумізді бір жаққа тастап кеткен, сол кезде әке қалғанын білмеймін басқа. Мына видеоны көргенде, қолымда кішкентай қызды көргенде қандай сезімде болдыңыз Бақытжан? Мен деттім де, ойландым да, мына сен қандай вообще несің бар, қандай анасың деп өзім звондап мен сөйлескенде бір ақ рет сөйлестім, одан кейін хабарласқан жоқпын болды. Осы әйел міне фотода жаңа видеода көрсетіп отырғаным, тағы да бір күйеуге тиіп міне бір бала тауып алдым деген таңқаламын да, мынандай бала бар. Қызымды айтып отыр ғой, несін ұлымды айтып отыр, ондай мама кер жоқ бізге деп. Мен де қабылдамаймын да мынандай, просто осындай емене неге қояйын деп отырмын да, ай сайын алимент төлесін болды осын. Міне дәл қазір әйеліңіз сізге қарап тұр десеңіз, не айтасыз әйеліңізге? Бақытжан, әйеліңізді кешіресіз бе? Ондай қабылдамаймын да, нетпеймін де, келіспеймін де, баланы тастап кетті, қиыншылықтың бәрін өзім көріп жүрмін. Осы уақытқа дейін міне алтыға емес, алты жыл міне қарап жүрмін, сүйрелеп ары қалаға барсам да ешқайда неметпей әйтеу апарып жүрмін әйтеу. Маған ондай керек жоқ та, ондай анасы болып тұр, ондай жолдасым, жұбайым болып тұрса маған ондай керек жоқ та, ондай тастап кетті болды. Елімізде өкінішке орай осындай көкейге аналар, көкейге әкелер көбейіп кеткен. Енді бұндай жағдайда шешесі бірнеше жылдан бері балаға қараусыз кеткен ғой, түсінгенім бойынша. Ондай жағдайда енді әкесі қазір қарай алмайтындығын білдіріп, бұндай кезде енді қарай алмайтындай, асырай алмайтындай жағдай болып жатса, оны жаңағы өзінің тұрғылықты мекенжайында, жаңағы тіркелген жерінде әкімшілікте қорғаншылық қамқоршылық бөлімі бар. Мүмкін болса балаларды тастамауға тырысу керек. Екі ағайынды, екі бауырды ажыратпауға тырысу керек. Екеуі бір жерде болған дұрыс та. Енді ол жерде жаңағы туысының үйінде деп жатсыз, үлкен баласы ол жерде туысына әке-шешесінің атынан жаңағы сенім хат болу керек. Не болмаса жаңағы опекунство дейді ғой. Сол үйдің жаңағы иесі опекунство алу керек жаңағы балаға. Егер жағдайлар жетіп тұрса, екеуінде бірдей опекунство алып, екеуісін бірдей асыраса, ол жақсы болар еді деп айтар едім. Анасын енді бірінші жаңағыдай неге іздеу салынады бірінші. Іздеу салынады, егер таппай ешқандай шешесі ештерден табылмай жатқан жағдайда, онда шешесінің өзінің қатысуынсыз аналық құқығынан айырып, жаңағыдай балалар үйіне салады. Міне қазір кеш басып кетті.
біз Бақшан Мырзаның үйіне қайтан келдік. Өйткені ертен таңертең біз әкімдікке барамыз, білім бөлімінің бастығымен кездесеміз, интернат орналастыру бойынша. Бірақ дегенмен де қыздың да әкесінің де құжаттары түгел емес екен. Қазір соны көмектесуге келдік. Электрондық кілтін ашып, құжаттарын алуға көмектесетін боламыз. Қайырлы түн. Біз қайтан келіп қалдық. Құжаттарыңыз я түгендеп алайық, ертеңгі әкімдікпен кездесуге құжаттарыңыз түгел болсын. Аруна, келе ғой, келе ғой, келе ғой. Қорқпа, қорқпа, келе ғой. Қапайды, қапайды, келе ғой. Яғни мұнда сіздің электрондық кілтіңіз бар, е? Иә. Қазір компьютер арқылы, ноутбук арқылы шығарып көрейік. Біз не үшін түнделетіп бұл құжаттар шығаруға келді десеңіздер, міне кейіпкерімізде қарапайым телефон екен, яғни смартфон емес. Яғни электрондық үкімет арқылы құжаттарын ала алмайды, сол себепті енді кеш болса да келіп, қазір міне құжаттарын алып жатырмыз. Мінекей Арунаның туу туралы куәлігін электрондық алдық, қазір жүктеп аламыз. Ертен әкімдік қызметкерлеріне көрсету үшін. Мінекей Арунамен әкесі Бақшан Мырза келді. Саламатсыз ба? Қалай жеттіңіздер? Сәлем, қалайсың? Жақсы. Таңертең қалай тұрдың? Той ұйықтап жатырмын. Ұйықтап қалды ма? Жақсы. Тұрсам папа кетіп қалды ма десем. Таңертең тұрсам папа жоқ екен қасыңда? Кетіп қалды деп ойладың ба? Иә. Қазір мен ата оянып жатыр екен. Қалай ұйықтадың? Жақсы ұйықтадың ба? Өте жақсы. Міне, қазір біз Алматы қаласының әкімдігіне келіп отырмыз. Мұнда біз қамқоршылық және қорғаншылық бөлімінің басшысымен кездесеміз. Ол кісілер бізді күтіп отыр. Енді барып жолығайық. Құжаттарыңыз бәрі қолыңызда? Иә. Кешегі түндегіден бәрі түгендеп алдыңыз ғой? Жоқ, кеше ғана плешка қолымда бәрі. Бәрін алып алдыңыз, иә? Жақсы, ендеше барайық. Бізді Алматы қаласы бойынша қорғаншылық және қамқоршылық бөлімінің басшысы Жанна Рахымқызының өзі табалдырықтан қарсы алды. Қиын жағдайға тап болған алматылық балақайлардың басты қорғаны әрі қамқоршысы анасыз өскен Арунаны далада қалдырмаймыз деді. Осы аптаның аяғында уже мектеп бітеді. Иә, yeah, дұрыс айтасыз. Барлығы летний каникул, жаңа каникул деп айттық қой, жаздық каникулға кетеді. Қызыңызды сентябрьден бастап 1-ші класқа мектеп-интернатқа кіргіземіз. Аз қамтылған отбасынан шыққан балаларға арналған интернат бізде бар. Екеуі бар. 17-ші интернат и 10-ші интернат. 10-ші интернатта қазір капиталдық жөндеу жүріп жатыр. 17-ші интернат осы шілде айында жабылады капиталдық ремонтқа. Но қалай жабылғанның өзінде де қызға орын табамыз. Бірақ қызды понедельник, яғни дүйсенбі күні сабақ қалып келесіз интернатқа. И жұма күні түстен кейін баланы алып кетесіз. То есть 5 күндік бізде. Ана субота, воскресенье жатып оқу деген жоқ. Бұл интернатта жатып оқиды отырда, иә, сонда. Иә, дүйсенбіден жұмаға дейін жатып оқиды. Жұма түстен кейін 4-5-терде алып қайтасыз. Көп рахмет. Енді қазір неше түрлі жағдайлар болып жатыр ғой. Қыз бала, оны лучше интернатқа бергеніміз дұрыс болады. Мен қазір сізге перечень документов деген бар. Құжаттардың соны әдейі алып келдім. Кеше себебі біз Арнамен сөйлескенде сізге полностью осының бәрін не қылайын деп, түсіндірейін деп. Осы бойынша сіздің телефоныңызды қазір алып қаламын. Мектеп директоріне, жаңа мектеп-интернат директоріне беремін. Сізбен міндетті түрде хабарласады, сіздің документтеріңізді алады. Енді бірінші сұрақ. Сізде Алматы қаласында прописка бар ма? Бар, себебі интернаттар жаңа Алматы қаласының тұрғындарының балаларына арналған. Бар пропискаңыз, өте жақсы. А сізде мынандай постоянный место работы дейді ғой? Тұрақты жұмысыңыз бар ма? Жоқ, ондай жоқ, мен өзім былай. А тұрақты жұмысқа сізді кіргізсе жұмыс жасайсыз ба? Жоқ, кірген өзінде оны айлық күтіп нетіп қалады да, оны мен андай мыналар не бар, квартира бар, оны бәрін ойлаймын да. Мынадай әйтеуір ақшада тұрақ келсем әйтеуір болды, бітіріп беремін ақшасын аламын. Сіз таңертең жұмысқа шығып кеткенде бала кіммен қалады? Көршіңізге тастайсыз? Қанша уақытқа тастайсыз баланы? Жоқ, жұмысқа мен кеткен кезде, жалпы қазір осы квартирада тұрған кезде кетемін, жұмысқа кеткен кезде сәсетіме тапсырып кетемін, айтып кетемін. Бірақ бала үйде болады? Иә, мына қыз үйде болады. Мен айтамын, тамағыма мә деп тиін бәрін айтып кетемін де бар. Жарайды дейді, қарайды, нөмірін жазып аламын, звондаймын. Бол нормально. А, тиінді көршіге тастайсыз ғой? Иә, кетті. Алаңдамаңыз, бол нормально. Алысқа бармаймын, осы Алматының ішінде жүрмін. Алысқа кеттім, мұнда алып кетемін өзім бірге, қасымда жүреді. Арунамен кездесуге мектеп-интернаттың директоры да таң атпастан әкімдікке келді. Саламатсыз ба, сіз кім боласыз? Директор.
Санкт-Орна школы интернат 15-ші мектеп интернат. Біздің қызымыз Аруна, 6 жаста, әкесі Бақытжан Мырза келіп отыр. Сізге бәрін жаңа ханым айтты ғой, түсіндірді ғой жағдайды. Түсіндірім айтты жағдайды, я түсіндірім айтты. Енді қолымыздан келгенше көмек береміз. Балаға орын табылады ғой. Енді тырысамыз. Жанна ханым жағдайды түсіндірген дейді. Иә, айттым. Өзіңіздің интернатыңыз туралы айтып берсеңіз, қазір кезде сізде қанша бала тәрбиеленіп жатыр? Бізде қазір 194 бала тәрбиеленіп жатыр. 200 балаларын алған. Сол аз қамтылған отбасыларға арналған интернат. Жақсы. Ата-аналарымыз тек қана алғысын айтады бізге дейді. Иә, бұл кісіде уақытша өткізгісі келіп тұр. Но жұмысына байланысты және биыл Аруна бірінші сыныпқа баруы тиіс екен, және баланы мектепке алып баратын, қарайтын адам болмай тұр. Өкінішке орай анасы қасында жоқ. Сол сіздерден көмек сұрап келіп тұрмыз. Жақсы. Көмек беріледі, бәрі түсіндіріледі. Мен өзіммен бірге керекті құжаттардың бәрін алып келдім. Қызға бәрін түсіндіріп айтып беремін. Жақсы. Мінекей, ендеше қазір көріп отырсыздар, біз Алматы қаласының әкімдігіндеміз. Мұнда бізде қамқоршылық және қорғаншылық бөлімінің басшысы Жанна ханым отыр, және Арунаның әкесі Бақытжан Мырза. Мінекей, интернаттың директоры. Есіміңізді атап өтсеңіз? Раушан Саттарханқызы. Раушан ханым отыр. Енді Арунаны орналастырамыз деп отыр. Ары қарай тек қана құжат рәсімдеу қалып отыр ғой. Сіз құжаттардың бәрін алып келдіңіз, қазір құжаттарды рәсімдеп Арунаны интернатқа орналастырамыз, солай ма? Сабаққа барған келе ме Аруна? Бара, папасы күшті мүшті. Бала ұйқысын ашпай отыр. Жақсы? Үйренеді. Иә. Кішкентай ғой. Ол жерде бала болады, сен сияқты қыздар болады Аруна. Ойнайсың. Апай айтады Аруна, Аруна. Сабақ оқисың. Қыздар болады, компакт көтерші бар. Бай болып, балалар болады. Жоқ, кішкене ұйқысын аша алмай отыр. Жанна ханым, сізге өте риза болып отырмыз. Бақытжан мырзаның ұялы телефонын алып, мекен жайын жазып алып отырсыз, және қандай көмек керек деп жаңа естіп отырмыз, сұрап жатсыз. Жаңа азық түлік жағынан осы Алматы қаласында осындай жағдайлар жиі бола ма? Осындай отбасылар келіп көмек сұрап? Жоқ, осындай отбасылар келген кезде біз міндетті түрде көмегімізді көрсетеміз. Себебі бала, әр бала өз жанұясында өз әкесімен, өз анасымен тұру керек. Сондай принцип бізде. Кені не болмаса, баланы ата-анасынан айыру бізде ондай не жоқ. Сондықтан жаңағы біз предлагать етіп атқанымыз мектеп-интернат. Ол дүйсенбіден жұмаға дейін бала жаңағы мектеп-интернат сотрудниктерін қарап отырады бұл балаға. Ештеңкеге арандамау үшін тамағы тоқ болады. Кемі бүтін жуылу болады. Оқиымыз, отличница боламыз, е? Би билейміз ба? Е? Сахнаға шығып би билейміз. Билейсің ойарын ба, көліктер алып? Біз барымыз барамызда қол шапалақтап сені қошемет жасаймыз сау. Алуан көлік сияқты билейсің, е? Алуан көлік күшті бар ғой, қазып билейді. Е. Бөлмен қасым жақсы ба бейді. Алуанға билеген ұнай ма, или спорт жағын ұнай ма? Билеген. Енді Жанна ханым, анасы бойынша қалай жасау керек енді Бақытжан мырза әрі қарай? Бұл кісі өзі қамқорлығына өз алғысы келеді қызды, әйелін ата-ана құқығынан айырсам дейді, бұл жағынан қандай кеңес бересіз бұл кісіге? Енді баланы өз қамқорлығына алғанда бұл баланың, бұл қыздың Арунаның заңды өкілі болып отыр бұл кісі. Специально бірдеңкені оформлять ету қажеті жоқ. Ал баланың анасына келсек, онда сізге сотқа жүгіну керек. Ата-аналық құқықтан айыруға есік беру керек. Бұл қыздың құжаттарын қазір просто жазып аламыз да, мектеп-интернат өзіне алады. Телефонды мен жазып алдым, мектеп-интернат хабарласады, себебі полный пакет документ, жаңағы қажетті құжаттардың бәрі толық болу керек. Соның бәрін толықтырып алып келеді, содан кейін уже баланы міндетті түрде қабылдайды, бала далада қалмайды. Біз қазір мысалы қабылдай алмаймыз толық отбасына. Жаңағы нелердің бәрін шешу керек. Сұрақтарды да жаңағы заң ретінде әйелмен ажырасып, сол құжаттардың бәрін тапсырады, бізде бәрі жазып тұрмын жерде. Рахмет, Жанар әпкен рахмет, нөмірін жазып берді ғой. Жанар әпкен міндеттің любой жерде хабарласып айтам. Не жағдай болып жатса да айтам Жанар әпке. Осы өзі айтып. Рахмет. Жанна ханым, енді сіздер байланыс телефондарды алдыңыздар. Енді кейіпкерімізді хабарласып, жалпы ары қарай жаңағы қандай көмек керек болады, құжат бойынша мүмкін бір сұрақтар болып қалса, ары қарай да осы кісіні бақылауға. Иә, міндетті түрде көмектесеміз.
міндетті түрде қандай сұрақ болса да бізге шықса, жаңағы сотқа арыз берсе де бізде жаңа Наурыз бауданында специалист бар, міндетті түрде көмектесіп отырады. Барлық жақтарын түгелдеп береді. Бақытжан мырза, міне арызын жазды, некені бұзу туралы және балаларды өзіңізде қалдыру туралы, иә? Олардың шақыртуына сіздің әйеліңіз келмеген жағдайда және өзіңіз естідіңіз, сот қызметкерлері айтты, сыртынан ажырастырады екен парақшасы. Балапандарым аман болсыншы дейді. Мына суретте кім? Сіздің келіншегіңіз ғой мынау. Бұл қызым, бұл балам. Сол мен жоқ кезде кеп кеткен ғой Таразда ол кезде. Қараңыз, сіз айттыңыз 6 жылдан бері баламен хабарласпайды, хабарлоша жоқ көрмейді деп. Бірақ мына жерде біз кеше көрдік әлеуметтік желіден. Қараңыз, күнін 31 қазан 2021 деп. Сені ойнатып, саған көйлек алып береміз. Келісесің бе? Ал, кеттік. Жүгір. Әйелі тастап кеткен соң бала шағасына ана орнына ана болған Бақытжан Мейірбеков 6 жыл дегенде ажырасуға сотқа келді. Бақытжан мырза, міне біз қазір Алматы қаласы бойынша кәмелетке толмағандар істер жөніндегі сотқа келіп отырмыз. Қазір кіріп арызыңызды беріп кеттіңіз. Жаңағы Алматы қаласы әкімдік қызметкерлері айтқандай уақытты создырып алмайық, жүріңіз. Жүріңіз. Талап арыз, қазір отырып осы үлгі бойынша, яғни дәл осылай өз қолымен жазып шығу керек. Әрине. Осында қалдырады. Видеос мынау біз қабылдаймыз. Мына нені атын мемлекеттің бажы төлейді 1108 теңгені. И осында қалдырады. Бақытжан мырза, міне арызын жазды, некені бұзу туралы және балаларды өзіңізде қалдыру туралы, иә? Иә. Міне жазылды, бірақ енді қазір осы жерде белгілі болып отыр. Бұл кісі некені тіркеу туралы құжатын жоғалтып алған екен және оны қалпына келтіруге қазір біз халыққа қызмет көрсету орталығына барып, онда өтініш тастадық. Ол құжат 3 күннен кейін дайын болады. 3 күннен кейін келіп, осы арызға қосасыз және осы сотқа келесіз. Құжатты әкеліп, осыны тіркейсіз. Бірақ қазір мұнда қызметкерлер бұл арызды тіркей береміз деді. Қазір құжатты қалдырып кетсеңіз, міне құжатыңыз қолыңызда ұстап, қызметкерге бере қойыңыз. Сізге жаңа түсіндіріп айтты, базадан бұл кісінің әйелін іздейді, сот өзі іздеп табамыз деді және ол кісіге хабарландыру жібереді соттың болатындығы жөнінде және ажырасу туралы арыздың түскендігі жөнінде. Және де олардың хабарландыруына, олардың шақыртуына сіздің әйеліңіз келмеген жағдайда және өзіңіз естідіңіз, сот қызметкерлері айтты, сыртынан ажырастырады екен. Рахмет. Яғни қалай болғанда да әйеліңіз тіпті байланысқа шықса да, шықпаса да, қалай болғанда да сіздің ажырасуға мүмкіндігіңіз бар. Енді менде Бақытжан мырза бір сұрақ. 6 жылдан бері неге осы әрекетті жасамадыңыз? Неге ажырасып, балаларға деген құқықты өзіңіз ғана алып, жаңағы осында әрекеттер жасамадыңыз? 6 жыл не күттіңіз? 6 жылдан осылай жүріп қалдым да, жұмыспен арбе жүрдім да, көп неткен жоқпын да, қолданған жоқпын да, енді қолданып кішкене бала сабаққа барады, сол үшін қолданып кішкене. Әлде қосылатын ойыңыз болды ма? Келеді деп күттіңіз бе? Қосылатын ой. Енді вообще телефон хабарласпайды, балаға да хабарласқан жоқ. Әлеуметтік желіден әйеліңізді іздедік және таптық. Бар екен, аман есен, жағдай өте жақсыға ұқсайды. Енді фото видеоларға қараған кезде. Мінекей қазір. Міне, мынандай сурет таптық біз, көрдіңіз бе? Парақшасы. Балапандарым аман болсыншы дейді. Мына суретте кім? Сіздің келіншегіңіз ғой мынау. Бұл қызым, бұл балам. Сол мен жоқ кезде кеп кеткен ғой Таразда ол кезде. Мына сурет қай жерде түсірілген сурет? Ол кезде білмеймін, мен жұмыста болғанмын ғой. Қай қалада түсірілген сурет? Таразда. Тараз қаласында. Мына үй кімнің үйі, білесіз бе? Сол жаңа кіпрашкам үйі ғой, квартирада. Яғни сіздің балаларыңыз сіздің ініңізбен тұрды ма? Иә. Сонымен бірге тұрды пирашкам. Яғни әйеліңіз сол үйге келді ма? Келіп кеткен ғой, сол уақытта келіп кеткен ғой. Қараңыз, сіз айттыңыз 6 жылдан бері баламен хабарласпайды, хабароша жоқ, келмейді, көрмейді деп. Бірақ мына жерде біз кеше көрдік әлеуметтік желіден. Қараңыз, күнін 31 қазан 2021 деп тұр. Яғни 3 жыл бұрын келген болып тұр ғой.
Со мен жок кезде кеп кеткен командировкада болгон. Кеше мен апотан көрүп, мен сизден көрүп, болсун мен де карадым да. Яны 6 жылдан бери хабарлоша жок деген шамалы шындыкка сай келмей турган. Яны балдарын 2021-де менде Казанда издеген болуп турган. Энди биз бул кисинин алиметтик желиде жекесине жаздык. Биз жаздык, биз КТК арнасынын тилшилери, сиздин күйөөңүз осындай деп бизге шагым түшүрүп жатыр. Балдарды 6 жылдан бери касында жок экенсиз, бөлөк жерде турат экенсиз, бизбен байланышсаңыз деп. Энди жооп али берген жок, күтөмүз деген жообун. Себеби бул кисинин те биз сөзүн тыңдауыбыз керек. Биз журналист болгондуктан биз эки тарапка да карайбыз. Сол себепти тек сиздин сөзүңүз, бул кисинин те сөзүн тыңдауыбыз керек. Арун айтчы, соңку ирет сен кашан күчтүү болуп күлүп ойнодуң? Есімде жоқ. Сен бұған дейін тек үйде есік алдыда ғана ойнадың, иә? Иә. Күніге папам далаға шығарады. Тек қана есік алдыда ойнаймын, көшеге шықпай. Папам рұқсат бермейді. Жаным сол. Енді қарауына, біз саған қазір тосын сый дайындап жатырмыз. Біз сен туралы үлкен кісілерге айттық. Ол кісілер саған бүгін қуаныш сыйлағысы келіп отыр. Сені ойнатып, саған көйлек алып береміз. Келісесің бе? Қалай? Жақсы ма? Ал ендеше мен қолымнан ұста. Ана көріп тұрсың ба? Ана жерді қазір қара жүгіріп кірейік. Қазір жауын жауып кетті. Ал, кеттік. Жүгір. Бізге осы кішкентай ғана Аруынаның оқиғасын тыңдап, Қаратау қайырымдылық қоры қаржылай көмек берді осы қызға көйлек және аяқ киім сатып алып беруге. Қазір міне біз дүкенге келіп отырмыз. Осы жерден Аруынаны киіндіреміз. Дайынсың ба? Қайсы көйлектер ұнап тұр ма саған? Енді қазір өзің таңдайсың ғой? Иә. Ал енді кеттік, көйлек сатып аламыз саған. Жүр, таңдай ғой, жүре ғой. Қайсысын айт саған? Көйлегің ұнай ма? Иә. Сөмкең ұнай ма? Иә. Аяқ киім ше? Иә. Ризасың ба? Енді қайда барамыз? Ана ойнайтын жерге. Ойнаймыз. Қарның ашқан жоқ па? Тамақ ішіп аламыз. Сіздер өздерің шеберсіздер, мен ойнай беремін. Сен таңертеңнен бері тамақ жеген жоқсың. Біз былай жасақ, қазір тамақ ішіп алайық. Өте тәтті тағамдар. Балмызды аламыз. Одан кейін барып ойнайық. Қалай қарайсың? Кеттік. Ал Аруна, біз қара қандай жерге келдік? Біз қазір ойнаймыз. Дайынсың ба? Да. Міне, қазір саған тайкабум деген жерге алып келдік. Жүре ғой. Қара сені күтіп отыр екен. Қара. Привет, добро пожаловать в наш волшебный мир тайкабум. Это тебе. Держи. Мәссаған, қара саған сыйлық жасап отыр. А расскажешь, как тебя зовут? Атың кім дейді? Аруна. Аруа, вау! Супер! А хочешь, мы с тобой повеселимся? Ойнағың келе ма? Деп сұрап жатыр. Супер. Вместе пойдем? Пошли. Мен қазір көріп тұрмын, мына жерге сіздер тағамдар қойыпсыздар. Мұнда не болады қазір? Қазір бұл жерде бізде кулинарлық шебершілік Арунамен бірге өзіміз пицца істейтін боламыз. О, өте жақсы ой екен әрине. Енді айтыңызшы бізге, біріншіден біз сізге өте ризамыз. Бізді қолдап, Арунаға осындай қуаныш сыйлап жатқандарыңызға. Негізі осындай қайырымдылық шараларды жиі жасайсыздар ма?
Я әрине біздің команда Тейкабум аз қамтылған отбасыларға және мектеп интернаттарға, инвалид үйлеріне, бәріне қайырымдылық көрсетеміз. Бізге ата-аналар және олардың сынып жетекшілері қайырлады. Сіздер көргендей біздің саябақта аттракциондар бар, балаларға өте ұнайды. Біз барлық қонақтарға қуаныштамыз. Сіздерге көп-көп рахмет Тейкабум орталығына. Сонда жана Арунаның қуанып ойнап жатқанын көріп біз де өзіміз сонда риза болып қалдық. Бала өте көңілді, қуанышты. Істеріңіз жемісті болсын. Рахмет. Бақшан мырза, мені көріп тұрсыз. Аруна қуанып, мені сізге қол бұлғап жатыр. Аруна! Енді қалай? Қашан соңғы рет дәл осылай балаңыз қуанып ойнады? Өте рахмет сіздерге. Ризамын сіздерге. Баланы қыдыртып, нетіп бар. Киімін әперіп бар. Өте ризамын сіздерге. Жақсы демалып ойнап нетіп жүр бар. Қуанып жүр. Мынандайға бірінші рет келіп тұрды біз. Ойнап көп рахмет сіздерге. Балам мынандай шыққан жоқ та бірінші рет шығып тұрмын. Өте ризамын сіздерге. Осы каналға қатты ризамын. Өте қарыз болып қалдым. Аруна, қалай ұнады ма саған? Иә. Әдемі көбелек пе екен? Иә. Сен сондай сұлу болып кеттің. Өзің де сұлусың, одан сұлу болдың. Жүре ғой, біздің пицца дайын болыпты. Барып дәмін көрейік. Көреміз бе? Жарайды. Ақырын? Апа, келе ғой, келе ғой. Опа, жүре ғой. Қаратау қайырымды қоры берген қаражаттан бізде тағы да ақша қалды. Қазір Арунаға кіріп тағы да киім аламыз. Әдемі көйлектер және аяқ киім, жүре ғой. Ой, какая красота, Туличка. Здравствуйте. Покажите. Меня зовут Тамара, я рада вас буду обслуживать. Сейчас мы вам покажем платьюшки, которые мы оставили. Смотрите. Так, это возраст на 6-7 лет. Вау, какая красота. Какой это? Массаган. Да, еще так, какое еще платье. Вот, еще вот такое платьишко. Смотри, какое красивое. Вау. Ты моя ум, какая красивая она. И вот это платье. И смотри, костюмчик еще вот такой. Здесь, смотри, шортики. Да, какой она хочет. Вот, да. Вот так. Да, пойдемте в примерочную. Пойдем в примерочную померим. Пойдем скорее. Пойдем, моя умница, красавица. Шылдызды қонағы керек емес, Шанель әшекейлері керек емес, Лимузинді мен қайтем керек емес, Лап-пара-пап-пап-пара. Американы берсенге, оны не істейм, Сәулім үй сыйласаң да, үйме жетпейд, Эйфель монарасында қажет етпейм, Лап-пара-пап-пап-пара. Біз міне тағы да бір ойын-сауық орталығына келдік, Аруна. Саған бүгін тағы да бір ойын орталығы үлкен қуаныш сыйлағысы келеді. Сені қонаққа шақырды. Қазір кіріп ойынды жалғастырамыз. Жақсы ма? Шаршаған жоқсың ба ойнап? Жоқ. Тағы да ойнаймыз ба? Иә. Жүр кеттік. Жүре ғой. Жасыма сен бақытты күн бәрі де алда. Міне, Бақытжан мырза, сіз бізде шақырғанда ең басты сіздің бізге деген өтінішіңіз қызды интернатқа орналастыру жағынан көмек болатын. Сіз өз жағдайыңызды айтып бізге хабарластыңыз. Енді біз сізбен бірге және әкімдік қызметкерлерімен бардық, сөйлестік, өзіңіз естідіңіз, құжаттардың тізімін алдыңыз ғой? Алып алдыңыз. Енді құжаттарды жинауға кірісіңіз және сізбен бірге және әйеліңіздің мәселесіне қатысты сізбен бірге біз сотқа кірдік. Алматы қаласының кәмелетке толмаған істер жөніндегі ол кісілер де сізді тіркеді,
тіпті сіздің ісіңізді қарайтын судьяны да белгіледі. Енді сот болатын күнді сізге алдын ала SMS-пен хабарлаймыз деді. Міндетті түрде қатысып, енді өзіңіздің мұлай айтқанда отбасылық жеке өміріңіздің мәселеңізді бір жақты етіп шешіңіз. Береді шаға өте риза болдым да. Бағанадан бері қуанып өзімді қуантып тұрдым. Бала да қытырып шықсын, спокойно демалып жатыр кішкене нормально болды. Жаңа документ жағынан бәрін көмектесіңіздер, оның бәрі ұмытпаймын да, енді көте рахмет сіздерге, ризамын. Қысылып тұрмын өзімді әрине, қанша киім әперіп жатырсыздар, киіндіріп демалтып мына жерге алып келіп отырсыздар. Оның бәрін есте, енді бала енді былай жалпы өзім ризамын да, енді сіздерге көп ризамын. Енді иә, осымен біздің миссиямыз аяқталды деп есептейік. Қандай сұрақтарыңыз болса хабарласыңыз, күні-түні байланыстамыз. Жақсы, ендеше сау болыңыз.